Алматалады. Мәреге. Еңкей! Еңкей! 2 миллион теңге бір автомашина. Барып аласың, 2 миллион теңге бір автомашинаны келіп аласың. Асқар көке, той төріне келіңіз. Асқар көке, мына елге бір рахметіңізді айтыңыз. Жайдақ теңге бір автомашина, барып аласың, 2 миллион теңге бір БМ автомашинаны келіп аласың. Асқар көке, бер жақындаңыз. Ал құрметті ағайындар, мына менің қуанышымды бөлісіп келгеніңізге мыңда бір алғыс. Осындай той бәріңізге жұғысты болсын. Мына Қайсар баламыз үлкен елге елеулі, халыққа қалаулы азамат болсын. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Осындай той елдерімізде бола берсін. Мына қызметте жүрген аға інілеріме мыңда бір алғыс. Шабандоздар, мынау салып алғандарыңызға салымдарыңыз құтты болсын. Мынау өгіз өлді бәріңізге нәсіп болсын. О той тойға ұласын. Рахмет, аумин, Аллаху акбар. Бәрекелді, аумин, Аллаху акбар. Әкелердің орны бөлек расында. Көкпар көтерілді. Жігіттер, өгіз өлді салым 2 миллион теңге бір автомашина. 099 автокөлігін барып аласың. Мына бүгінгі тойдың генеральный той басшысы Жамалбек Тұратбеков ағамызға сөз кезегі беріледі. Әділет Мамыт түскен атты алып кетсеңіздер. Айналайын көпшілік, Асқар бауырым, бәрекелді, рахмет. Құдай саған бойды да берген, құданы да берген, жекжатты да берген, жора жолдастарды да берген. Асқар, Құдай келіңе берді. Кеше қорқып едің. Бүгін Құдай күнді де, жерді де, көкпарын да солай жақсы өтіп отыр. Айналайын Асқар, елдің азаматысың, ел мақтап отыр. Жаңа мынау Жамылдан келіп қанаттар сөз айтып отыр. Бәрекелді. Кән аумин. Құдай Солатбегі Бекзат мырзаның кереметтей тұлпарлардың егесі Бекзат мырзаның губернатор атты тұлпарымен ВАЗ 21099 2 миллион теңге. Төменгі мәрені Жаманғали шабандоз салды. Бекзат мырзаның губернатор атты тұлпарымен. Бәрекелді. Бекзат мырзаның губернатор атты тұлпарымен төменгі мәре Нұрғали қажы ағамыздың баласы Жаманғали шабандоз салды. ВАЗ 21099 2 миллион теңге ақшасы бар үстінде. Шап! Төменгі мәре Айтолатбек өгіз өлді салымның төменгі мәрені Жаманғали шабандоз. Абай Келестен келген Айтолатбегі Бекзат мырзаның кереметтей тұлпарлардың егесі Бекзат мырзаның атымен губернатор атты тұлпармен төменгі мәрені Жаманғали шабандоз салды. Күні ертең Қазорта ауданы Үшбұлақ елді мекенінде Сүндет мырза бір күндік қума той береді. Күні ертең, ертеңгі тойға өтіңіздер. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре өгіз өлді Асланбек БМВ автокөлігі. Ғани қажы мырзаның тіккен БМВ автокөлігі, үстінде 2 миллион теңге ақшасы бар. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре, жоғарғы мәре. Бүгінгі тойдың чемпионы Асланбек. Көкпарды алыңдар, Мико, көкпарды, Мико. Мен де сойған ғой. Көкпарды, көкпарды, Мико, көкпарды алыңдар. Жігіттер, көкпарға тимеңіздер, жігіттер. Көкпарға тимеңіздер. Мико, көкпарды алыңдаршы. Бекжан, көкпарды. Жоқ, көкпардан алып кетіп барады, жігіттер. Еділхан, Құдірет алып келе бер, айналайын Құдірет. Төменгі мәре Жаманғали шабандоз. Айналайын салымың құтты болсын інім. Нұрғали қажы ағамыздың баласы Жаманғали. ВАЗ 21099 пояс, үстінде 2 миллион теңге жігіттер. 2 миллион теңге салым жігіттер. Жоғарғы мәре бүгінгі тойдың чемпионы Асланбек Шабандоз. BMW автокөлігі 2 миллион теңге, Файзолла Қажы көкеміздің баласы. Астындағы ат Крутой Макс мырзаның мини сойқан. Крутой Жусансайдан келген, Ордабасы ауданы Жусансайдан келген. Крутой Макс мырзаның, Крутой Макс мырзаның мини сойқан атты тұлпарымен салды. Бәрекелді. Асланбек, Асланбек Жаманғали, келіп поястарыңызды алыңыздар. Төменгі мәрені осы салымның алдындағы мәре кереметтей салынды. Төменгі мәре. Асланбек Шабандоздың белбеуін беріңіздер. Бірінші орын Қазақстан Республикасы Жаппай көкпар федерациясының белбеуі Жаманғали. Көп салған шабандоз Жорабек палуан. Жорабек палуан кел. Ең көп салған палуан Жорабек палуан. Асланбек шабандоз мінекей. Бірінші орын Асланбек палуан. Бәрекелді. Мини сойқан. Ордабасы ауданы Жусансайдан келген Крутой Макс мырзаның атымен 2 миллион теңге бір BMW Жаманғали. Жорабек палуан қайда? Жорабек палуан айналайын. Бүгінгі тойда ең көп салым салған Жорабек палуан үшінші орын белбеуімен марапатталады. Құтты болсын Жорабек жан, мінекей айналайын. Жаманғали, келіп белбеуіңді алып кет. Келесі тойда жолыққанша сау саламатта болыңыздар. Той тойға ұлассын, ниеттер қабыл, мұраттар асыл болсын. Аумин. Аллаху акбар.